саламатсыздар ма? Пән конденсияланған күй физикасы. Номері 14-ші дәріс тақырыбы наноматериалдар. Сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастыратын жоспарымыздың сұрағы наноматериалдарды жіктеу негіздері және құрылымдарының типтері. Екінші қарастыратын сұрағымыз наноматериалдар қасиеттерінің ерекшеліктері. Үшінші фуллереңдер, фуллериттер, нанотүтіктер. Наноматериалдар ұғымының терминологиялық тәсілдерін қарастырып өтейік. Наноматериалдар ұғымын анықтауда терминологиялық тәсілдеріміз, яғни геометриялық өлшемі 1 мен 100 нанометр аралығында, яғни шекаралық облыстың ені 1 нанометр. Ал геометриялық өлшеміз 6 нанометр болғандағы бөліну шекарасының үлесі. Комплексті тәсіл материалдарда кем дегенде бір өлшемде және сапалық жаңа сипаттамаларға ие, яғни бұл жерде геометриялық өлшемі 100 нанометрден кіші құрылымдық элементтердің болуы. Физикалық эффект үшін критикалық өлшем. Заттың немесе оның компоненттерінің 1, 2 немесе 3 координаттар бойынша нанодиапазонға дейін кішірейткенде жаңа сапаның пайда болуы. Наноматериалдар ұғымын анықтауда бірнеше тәсіл бар. Ең қарапайым тәсіл геометриялық параметрлермен байланысты. Оған сәйкес құрылымдық элементтері бірден 100 нанометрге дейінгі диапазондағы материалды нано құрылым деп атайды. Диапазонның төменгі шекарасы құрылымдық элемент ретінде, яғни ретті құрылымға ие, яғни кристалл торына ие. Нанокристалл материалдардың бар болуының критикалық өлшеміне негізделген. Мұндай критикалық өлшем жеке алғанда темір үшін шамамен 0,5 нанометрді құрайды. Диапазонның жоғарғы шекарасы техникалық көзқарас тұрғысынан материалдардың физико-механикалық қасиеттерінің бұл жерде мықтылы, қаттылы, коэффициенттік күш және тағы басқа елеулі және қызықты өзгерістері наноқұрылымды элементтердің өлшемдері 100 нанометрден кем болғанда басталатындығына байланысты. Екінші тәсіл бөлінудің көптеген беттерінің наноматериалдардың қасиеттерінің қалыптасуына байланысты. Мұнда қасиеттердің ең көп өзгерісі материалдың жалпы көлемінде бөліну беттерінің жалпы үлесі 50%-дан асқанда іске асады. Үшінші бағыт белгілі бір физикалық құбылыс үшін сипаттамалық өлшем ұғымына негізделген. Біріншіден мықтылық қасиеттер үшін бұл ақаусыз кристалл өлшемі болады. Екіншіден магниттік қасиеттер үшін бір доменді кристалл өлшемі. Және де үшінші электр өткізгіштік үшін электрондардың еркін жүру ұзындығы. Егер қандай да бір заттың 1, 2 немесе 3 координата бойынша нанометрлік масштаб өлшемдеріне дейін көлемі кішірейгенде жаңа қасиет пайда болады. Немесе бұл қасиет осындай объектілердің композициясында пайда болады. Және бұл түзілістерді наноматериалдарға жатқызуға, ал оларды алу технологияларын және оларға байланысты ары қарайғы жұмыстарды нанотехнологияларға жатқызуға болады. Бүгінгі таңда қабылданған терминология келесі терминдерді қолданады. Нанотехнология – бақыланған күйде өлшемдері 100 нанометрден кіші, компоненттерден тұратын, жаңа қасиеттерге ие нысандарды жасауға және модификациялауға, оларды үлкен масштабтағы толыққанды функционалданатын жүйелерге интеграциялануын іске асуға мүмкіндік беретін әдістер және әдістер мен тәсілдер жиынтығы. Наноматериалдар жаңа қасиеттерге, функционалды және эксплуатациялық сипаттамаларға ие, кем дегенде бір өлшемде геометриялық өлшемдері 100 нанометрден аспайтын, құрылымдық элементтерден тұратын материалдар. Наножүйелі техника, наноматериалдар және нанотехнологиялар негізінде толықтай немесе ішінара жасалған сипаттамалары дәстүрлі технологиялармен жасалған аналогияны қызмет жасайтын жүйелер мен құрылғылардың көрсеткіштерінен ерекшеленетін функционалды аяқталған жүйелер мен құрылғылар. Келтірілген терминологияға сай наноматериалдарды негізгі 4 категорияға бөлуге болады. Сол 4 категорияға тоқталып өтейік. Оның бірінші категория. Өлшемдері 1, 2 немесе 3 кеңістіктік координаттарда 100 нанометрден аспайтын қатты денелер түріндегі материалдардан тұрады. Мұндай материалдарға бөлшектерді, наноұнтақтар, наноталшықтарды, наноөткізгіштерді, өте жұқа жабындыларды қалыңдығы 100 нанометрден кіші нанотүтіктерді жатқызуға болады.
Мондай материалдар бір құрылымдық элементтен немесе кристаллиттен бастап, ұнтақ элементтері үшін бірнеше қабатқа дейін болуы мүмкін қабықшалар үшін. Осыған байланысты бірінші категорияны құрылымдық элементтер саны аз наноматериалдар немесе нанобұйымдар түріндегі наноматериалдар деп шектеуге болады. Екінші категорияға тоқталайық. Бұл жерде сипаттамалық өлшемдері шамамен 1 микрометрден 1 миллиметрге дейінгі аз өлшемді бұйымдар түріндегі материалдан тұрады. Әдетте бұлар өткізгіштер, таспалар, фольгалар. Мұндай материалдар құрылымдық элементтердің, яғни кристаллиттердің біраз санынан тұрады. Және оларды құрылымдық элементтер саны көп немесе микробұйымдар түріндегі наноматериалдар деп шектесек те болады. Үшінші категорияға тоқталайық. Бұл жерде бұйымдар өлшемі микродиапазонда бірнеше миллиметрден астам болатын массивті немесе көлемді наноматериалдар болып табылады. Мұндай материалдар нано өлшемді элементтердің, кристаллиттердің көптеген санынан тұрады және түйіршіктер өлшемі бірден 100 нанометр болатын поликристалл материалдар болып табылады. Өз кезегінде наноматериалдардың үшінші категориясын екі классқа бөлуге болады. Бірінші классқа құрылымы мен химиялық құрылымы материал көлемінде де тек атомдық деңгейде өзгеретін бір фазалы материалдар енеді. Олар тепе-тең емес күйде болады. Екінші классқа көп фазалы, мысалы, күрделі металл құймалар негізіндегі материалдарды жатқызуға болады. Төртінші категорияға тоқталайық. Бұл төртінші категорияда өз құрамында бірінші категория мен екінші категория наноматериалдардың компоненттерінен тұратын композициялық материалдардан тұрады. Наноматериалдар мен нанобөлшектер қасиеттерінің неғұрлым күшті өзгерістері кристаллиттер өлшемі 10-нан 100 нанометр болғанда орын алады. Мұның негізгі физикалық себептерін төмендегі суреттен көрсетуге болады. Нанобөлшектер үшін жұқа беттік қабаттағы атомдар үлесі микробөлшектермен салыстырғанда айтарлықтай артады. Беттік атомдарды көршілес атомдарға байланысты барлық қосылмайды. Беттің көтеріңкі тұстарындағы атомдар үшін байланыстардың қанығуы одан да жоғары. Нәтижесінде бет астындағы қабатта кристалл торының күшті бармалануы орын алады және тіптен тор типінің ауысуы орын алуы мүмкін. Басқа аспект еркін беттік кристалл ақауларының жиналу орны болатындығы. Бөлшектер өлшемі кіші болғанда олардың концентрациясы құрылымдық ақаулардың бетке шығуы салдарынан және нано бөлшек материалын құрылым ақаулары мен химиялық қоспалардан тазалағанда айтарлықтай артады. Деформация және бөліну процестерінің жұқа бет астындағы қабатта металл материалдардың ішкі көлемімен салыстырғанда алға оза отырып жүретіндігі анықталды. Бұл көбінесе механикалық қасиеттерді, яғни мықтылық, пластикалық қосыларды анықтайды. Наноматериалдар спецификасының келесі себебі наноматериалдардағы түйіршіктер немесе кристаллиттер өлшемдерінің күшеюімен бірге бөліну шекарасының көлемдік үлесінің ұлғаюы болып табылады. Енді мына төмендегі суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл жердегі бірінші суретіміз, яғни А сурет, наноқұрылымды материалдардың атомдық моделі. Екінші Б суретіміз, ол наноқұрылымдағы дәнек шекарасы болып табылады. Эксперименттік зерттеулер дәнек шекарасының дәнек шекаралық ақаулардың жоғары концентрациясының болуына негізделген тепе-тең емес сипатта болатындығын көрсетті. Бұл тепе-тең болмау дәнек шекараларының энергиясының артық болуымен және алыстан әсер ететін серпінді кернеулердің болуымен сипатталады. Мұнымен қоса, дәнектер шекарасы кристаллография арқылы реттелген құрылысқа ие, ал серпінді өрістер көздері дәнек шекаралық ақаулар болып табылады. Шекараның тепе-тең болмауы кристалл торының бұрмалануын, атомаралық қашықтықтың өзгерісін және реттілік бұзылғанға дейін атомдардан айтарлықтай ығысуының пайда болуына келеді. Нәтижесінде микро қаттылық айтарлықтай жойылады. Наноматериалдардағы маңызды фактор кластерлердің, яғни атомдар молекулалар жинақталуы пайда болады. Бет бойымен және бөліну шекарасымен атомдар миграциясының, яғни атомдар тобының жеңілдеуі, сонымен қатар олардың арасындағы тартылыс күшінің болуы, бағанды және басқа да кластерлік құрылымдардың өзіндік реттелу процестеріне әкеледі. Бұл эффекті оптика мен электродинамика реттелген наноқұрылымдар жасау үшін қолданады. Наноматериалдар қасиеттерінің спецификасынан тағы бір себебін тасымалдау процестерінде, бұл жерде диффузия, электр және жылу өткізгіштік,
Осы тасымалдауларды іске асыратын тасымалдаушылардың эффективті еркін жүру жолы орын алатындығымен байланыстыруға болады. Кіші өлшемдерге ауысқанда тасымалдау жылдамдығы өлшем мен пішінге тәуелді болады және ережеге сай күрт артады. Яғни мына жерде кристаллиттер өлшемдері 10 нанометр төменгі диапазонда кванттық 10 нанометрден жағы кіші болатын болса, онда төменгі нанодиапазонда кванттық өлшемдік эффектілердің пайда болу мүмкіндігі пайда болады. Кристаллиттердің мұндай өлшемдері электрон үшін де Бройль толқын ұзындығымен шамалас болады. Металдар үшін 0,1-ден 1 нанометр, ал бір қатар жартылай өткізгіштер, жартылай металдар және аралық металдардың қосылыстары үшін, яғни 5-пен 100 нанометр. Энергиясы аз кез келген бөлшек үшін де Бройль толқын ұзындығы деп аталады. Ол лямбда тең h бөлінген mv-ға тең. Кванттық эффектілер жеке алғанда, мысалы, өткізгіштік немесе электрондардың стационар энергетикалық қасиеттерінің пайда болуынан байқалады. Көміртегі жеткілікті кең таралған элемент. Қатты күйде, табиғатта ол графит немесе алмаз түрінде кездеседі. 1985 жылы импульсті лазерлік сәулемен айналып тұрған графит, дискі бетін буландыру арқылы алынған графит буларын зерттегенде, көміртегі кластерлерінің немесе көп атомды молекулалардың болатындығы байқалды. Ары қарай зерттеулер байқалған қосылыстардың ішіндегі неғұрлым орнықтылары фуллерендер, атомдар саны үлкен жұп санды құрайтын бірнеше, бірінші кезекте 60 және 70 атомдардан тұратын, яғни С60 және С70 болды. Фуллерендер барлық атомдары сфера бетін немесе стероид бетін жабатын, дұрыс 6 бұрыштар немесе 5 бұрыштар төбесінде орналасқан көміртегінің тұйықталған молекулалары болып табылады. Фуллерендер әдеттен тыс кристаллографиялық симметриямен және бірегей қасиеттермен ерекшеленеді. Оларда барлық ковалентті байланыстары қаныққан, сондықтан жекелеген молекулалар өзара тек вандервальстік әлсіз күштермен әсерлесе алады. Әйткенмен сфералық молекулалардан кристалл құрылымдар құру үшін соңғылар жеткілікті. Мұндай материалдар фуллериттер деп аталады. Орнықты молекулалар 5 және 6 мүшелі сақиналардан қалыптасатын тізбекті конфигурациялармен сипатталады. Оны төменгі суретке назар аударып қарауларыңызға болады. Қазіргі уақытта легерленген фуллерендерді олардың молекуласынан басқа атомдар немесе молекулаларды оның ішінде легерлеуші элемент атом молекуланың ішкі көлеміне орналастыру арқылы алуда. Жоғары қысым немесе лазерлік сәулені қолдана отырып, екі фуллерендік молекуланы димерге біріктіру немесе мономерлердің бастапқы құрылымын полимерлеу мүмкіншілігі пайда болады. Фуллерлендердің аса жоғары қаттылығы олардан аса қатты материалдарды, мысалы, алмазды өңдеу мен сынау үшін фуллеритті микро және наносаймандарды жасауға мүмкіндік береді. Так, мына суретке назар аударып қарасаңыздар, бұл жерде көп қабатты нанотүсшелердің көлденең қимасының модельдері берілген. Және де осыған назар аударып қарауларыңызға болады. Соңғы уақытта бір қабатты және көп қабатты нанотүтіктер өсіруді үйренді. Белгілі бір шамада мұндай түтіктердің қасиеттерін олардың торын көлбеу іске қатысты орау бағытын өзгерту арқылы басқаруға болады. Нанотүтіктердің беті фуллерендер жағдайындағыдай төбелерінде көміртек атомдары орналасқан 6 бұрыштардан түзілген. Көміртекті нанотүтіктерді өткізгіштің металл типменде және тыйым салынған аймағының берілген енімен алады. Мұнда екі түтіктің бірігу диод түзеді. Ал қышқылданған кремний пластинасының бетінде жатқан түтік өрістік транзистордан каналы болады. Ішкі диаметрі берілген нанотүтіктер жиынтығы селективтілігі және газ өткізгіштігі жоғары молекулалық сүзгілерге негіз болады. Көміртекті нанотүтіктерді қолданатын композициялық материалдар сәуленуден қорғаныш экрандар ретінде және басқа да жауапты маңызды конструкциялық материалдар ретінде маңызды мәнге ие. Наноқұрылымды конструкциялық материалдарды қолданудағы маңызды шектеу олардың дәнек шекараларының көлемді үлесінің үлкен болуымен коррозияға, яғни беттегі атомдардың және дәнек шекаралары бойынша атомдар диффузиясы коррозиялық әсерлерімен үйлесімділіктегі жоғары температуралар, радиация, дәнек шекаралары бойынша химиялық құрамның өзгерістерге бейімділігі, құйма құрамы,
бейімділігі болып табылады. Осыған байланысты олар осындай коррозия жағдайында, яғни беттен және дәнек шекаралары бойынша атомдардың диффузиясы, коррозиялық әсерлермен жоғары температуралардың бірігуі, дәнек шекарасы бойынша химиялық құрамының өзгерістеріне қабілетті құйма құрамы жұмыс істеуге жарамсыз болып табылады. Басқа маңызды шектеу наноматериалдар құрылымының орынсыздығы, осылайша олардың қасиеттерінің орынсыздығы болып табылады. Осылай термиялық, радиациялық, деформациялық және әсерлерге қайта кристалдану, релаксациялық, сегрегациялық және гомогенизациялық процесстер, сонымен қатар ыдырау, фазалық түрленулер, құрылық құбылыстары және наноарын мен нанокапиллярлардың пісірілу және жүзуі, аморфизация мен кристалдану сөзсіз орын алады. Мысалы, сұйықты фильтрлеуге арналған көміртекті наноталшықтар вибрация әсерінен және көміртегінің құрылымдық орынсыздығында қоздырылған сұйық ағынымен зақымдалуы мүмкін. Ұнтақтардан бұйымдарды қалыптастырғанда нанобөлшектердің жабысып қалу мәселесі маңызды. Бұл құрылымы және компоненттердің таралу берілген материалдарды алуды қиындатуы мүмкін. Қазіргі уақытта металдар мен құймалар наноұнтақтары оксидтер, кремний, темір, сурьма, алюминий, титан, наноұнтақтары бір қатар карбидтердің наноұнтақтары, көміртекті наноталшықтар, фуллерен материалдар сияқты наноматериалдар кеңінен шығарылуда. Бүгінгі дәріс бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз: қандай материалды наноқұрылымды материал деп атайды? Екінші сұрағымыз: фуллерендер, фуллериттер, нанотүктер дегеніміз не? Үшінші: наноматериалдар қасиеттерінің ерекшеліктерін атаңыздар. Төртінші: наноматериалдарды қолдануда қандай шектеулер бар? Бесінші: терминологияға сай наноматериалдарды негізгі қандай категорияларға бөлуге болады? Бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер төменде көрсетілген. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.